Сәлем, достар! Біздің арнамызға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Ася. Мен Омар. Бүгін бізде өте керемет челлендж болады. Оның аты... Бүгінгі біздің челленджіміздің аты 24 сағат ұйықтамаймыз. Достар, өздеріңіз білетіндеріңіздей жақындағана бізде Рамазан айы басталды, яғни ораза. Біз бүкіл отбасымызбен бірге ораза ұстаймыз. Және де бүгін біз сәресін ішетін боламыз. Соған байланысты біз екеуміз ұйықтамаймыз деп шештік, екеуміз ұйықтамаймыз деп шештік. Соған байланысты бағана екеуміз ақшамызға, Омар бізге бірнеше андайымда жейтін заттар әкеп қойды. Және де бүгін біз кино көріп, немесе тағы да басқа қызықты істермен айналысатын боламыз. Яғни бұл челлендждің өзі атынан айтылып тұрғандай, бүгін біз түні бойы ұйықтамаймыз. Немесе ата-анамыз бізді қаңғытып болды. Сосын барып ұйықтап қаламыз. Осы Рамазан айының басталуымен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Егер сіздер де біз сияқты сәресіне тұрып ораза ұстап жүрсеңіздер, лайк қойып кетіңіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Достар, қазір бізде сағат 1:30 болды. Біз бағанағы тарауихты оқып бітірдік 20 рақат. Ал енді қазір біз Омар әкелген чипсымен бірге кино көретін шығармыз. Достар, мынаның ішінде бізде 140 грамм зеленый лук. Омар тексеріп көреміз деген осындай неге өлшегішке. Шын ба, әлде өтірік пе, достар? Сіздер қалай ойлайсыздар? Комментарияға жазып кетіңіздер. Кән? Вот. Ал қазір қойып көреміз бірге. Бір. Көреміз и... 145! Ай... Пакет маған бір. Достар, біз уже реально сағат қаншаға шейін отырғанымыз қараңыздар. Ну, это как шутка, бірақ сағат 2 болды уже бізде, ал біз мұн жақтан дарама көрейін деп жатырмыз. Енді. Иә. Достар, сонымен кеттік, бізге сәттілік, біз түні бойы ұйықтамаймыз. Ну, сәттілік деп қойыңыздар, иә. Достар, мұн сонымен 6 грамм болып шықты. Сондықтан да 140 грамм ровно салған. Мүмін, 139 грамм салған, ал 6 грамм ой, істесін ерен. Бір... Тяжелой атлеткой. Ты сказал, наггетсы жимс. Рахмет. Достар, бізде өзімізге осындай радуга мармеладын алған едік. Енді біз екеуміз осы мармеладты пайдаланып алып, челлендж сияқты қысқа түсірейін дедік. Біз осы мармеладты аузымызға салып, жарысатын боламыз. Кім жеңеді? Қысқаша айтқанда? Иә. Түнде құтырған оны әкеу, давайте. Жоқ, кім бірінші бітіреді, солардың жеңеді. Әй, бір. Бір. Көзіңізді жұмып тұрамыз бірақ. Және... Әй, жоқ, жоқ. Жарайды, давайте, істес. Бір, екі. Жоқ. Жоқ, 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 мәрі қайтын шығарай алысындыр. Асияның түсі көтті. Бір, екі, үш. Жындылар. Мәрім жеңінді құттықтай. Аси жоқ пайдыр, бағана. Бұл, ауыздарыңда сиверсін, әменде бар, наяқты. Мен оны сосын барып жейм. Бүгінде, бірінші сесе қойын. Бұл, сөм. Құстар, сонымен мен қазір сабағымды істеймін. Үйткені ертең менде сабақ. Дүйсенбі. Геометрия. Көш жазы салам. Биология. Сабақты оқи салам. Алгебра. Байқысын кітапта жоқ қой. Так, информатика. Аға ештеңе бермеді. Қазақ тілі.
оставайтесь с нами. Достар, қазір біздің ішіміз пысып кетті, сондықтан да біз волейбол ойнаймыз, Омар екеміз. Де? Нан, ойна, ұжа. Найс. Жақында нон ойналамыз біз. Негізі біз қуамшы, біз залда ойнаймыз волейболды. Люстрасы бар, әдем. Сын қаламыз, сыралы. Дәмізі қазанда қойына. Әңір сенің кешке дейін Алланың ризалығы үшін Рамазан айында оразан ұстауға не дейді? Әмин. Болды, біз ауызымыз жаптық, достар. Сенің ұппаған, нан жаппаған. Бодик. Өшім, енді бүгін күні бойы екемізде ораза боламыз. Яғни ауызымыз берік. Әнді Омар үш намазын оқатыр. Мен оқалым бағаны намазымды. Таң намазы. Қазір енді біз ұйықтайтын шығармыз, өткен сағат бізде уже. Біз реально вообще ұйықтамадық, достар. Дорама көріп, айбын, қанша уақытымыз өтіп кетті. Қайтадан сәлем, достар. Сонымен бұл челлендждің болғанына уже бір күнде өтіп кетті. Барынша бұл челленджді қайталамауларыңызды сұраймын. Себебі мен сияқты сабақтан келіп ұйықтап қалуларыңыз мүмкін. Аузымды ашып сразу ұйықтап қалдым. И вот енді тұрмын. Қазір ғана таң намазын оқыдым мен енді. Әрине, біз үшін түні бойы ұйықтамай жүру, фильм көру, чипсы, ананы жеу. Ол біз үшін күшті және қызық, бірақ біздің денсаулығымызға олай емес. Сондықтан да, достар, бұл челленджді қайтадан қайталамау керек деп ойлаймын. Енді осы челлендж ұнаса, каналымызға тіркеліп, лайк қойып, бізді қолдап кетіңіздер, достар. Сіздердің қолдауларыңызды күтеміз. Енді хош, сау болыңыздар.